бізге міндетті түрде тұжырымдама қажет. Ол тұжырымдама 99 жылы жасалған, бірақ ол әлсіз, қазіргі таңда заманауи, қазіргі заманға сай тұжырымдама қажет. Бірақ ен тұжырымдама деген ол Құран емес, тағы да басқа бір діни кітап емес, ол әрқашанда өзгеріске ұшырап отыру міндетті. Яғни келер 5 жылдықта тағы да басқаша өзгерістер, әрбір жастар өзінің толықтыруларын оған міндетті түрде өзгертіп тұруы қажет. Бірақ енді әртүрлі саладағы оппозициялық тұрғыда жүрген жастар, тағы да басқа ойын айта алатын жастардың басын қосып, бұл шараны ұйымдастыру, менің ойымша бұл үлкен жеңіс деп есептеймін. Бұған байланысты, енді айтамыз ғой, жастар қоғамның локомотиві деп, сол себептен осындай локомотивті пайдалану қажет сияқты. Біз қазір локомотивті оталдырып қойдық та жүргізбей тұрмыз да, сол себептен оны жүргізу қажет деп ойлаймын. Заң жобасына 185-ке жуық толықтырулар енгізілді. Мен өзім сол жерде парламентте эксперт топ жұмыс істеймін, осы жастардың тарапынан жастардың мәселесі енсе екен деп. Соның 85-ке жуығы қайтарылды, 25-ке жуығы қайта қаралуға қайтарылды. Толығымен енді заң жобасына ешқандай толықтырулар енгізілді деп айтпасақ болады. Мен бірақ толықтырулы енгізуге кірісіп едім, айтып едім, жастарға бүкіл Қазақстан бойынша 50% жеңілдік жасасақ деп. Авиабилеттерге, пойыздарға, тағы да басқа шараларға, кинотеатрларға мысалы да енді мәдени, олардың өзі де өтпей қалды. Өйткені бізде бір заңда мынандай бір кішкентай көрсетілген лазейка бар екен. Яғни мемлекет үкімет егер де заңды қолдамаса немесе мақұлдамаса ол заң өтпейді деп. Яғни функционалды түрде сәл жұмысы дұрыс емес сияқты. Қайтарылуының бірден бір себебі қазір Дариға Нұрсұлтанова Назарбаева осыған тікелей атсалысып, яғни жастардың локомотиві болуға ол кісі дайын. Яғни біз сол мүмкіндікті қазір пайдалануымыз керек. Ол заңның қайтарылғаны да дұрыс болды. Енді жаңа заң, жаңа тұрғыда ана заңға ешқандай сүйенбей бір заң ойлап табу керек шығар деген ойдамын. Енді жастар комитеті құрылды ғой. Комитет деген ол бүкіл Қазақстан бойынша өздерінің басқармалар болады. Жастармен жұмыс істейтін. Алдында екі ақ қалада басқарма бар еді ғой, Астана мен Алматыда. Енді бүкіл облыстар бойынша басқарма болады. Яғни олар жастармен тікелей жұмыс істейді. Бұл комитетте алдында департаментте 15 адам жұмыс істесе, бұл жерде 50 адам жұмыс істейді. Яғни бұл жастарға беріліп жатқан мүмкіндік деп есептеймін. Депутаттар мынандай сауал қойды маған. Елнұр, егер де біз жастардың үй мәселесін, жүру, тұру мәселесін бәрін шеше беретін болсақ, бұл заң емес, бұл әлеуметтік бір қолдау, благотворительный фонд сияқты болады ғой деді. Бұл ол өте қате пікір. Қазіргі таңда көп нәрсе өмірде, біз қанша рухани байлығымызды, мәдени байлығымызды дамытайық десе де, қазіргі таңда көп мәселе материалдық байлықпен есептеледі. Егер де жас отбасының үйі болатын болса, егер де жас отбасының жағдайы болатын болса, ол мемлекет үшін қызметтейді, қызмет жасайды. Мысалы бізде қалай? Бізде үй мәселесі түгілі жоғарғы оқу орындарында жатақхана мәселесі шешілмеген. Әрбір 30 студенттің 12-сі, 13-і әртүрлі рейтингтер бар, жатақхана ала алмайды. Ол ұлттық университеттерде, ал жекеменшік университеттерде жатақханалары да жоқ. Оны қалай түсіндіруге болады? Яғни олар өздерін университет жоғарғы оқу орын деп позиционировать ететін болса, олар міндетті түрде жатақхана бөлуге міндетті. Яғни біз егер де ол жас бала пәтеріне төлеймін деген ақшаны ойлап жұмысқа оқуыма барам деген қаражатты табу жолында охранник болып жұмыс істесе, біз одан ертең сапалы түрде маман ала алмаймыз. Ол түстен кейін сабақ, түстен кейін жұмыста жүреді. Көрдіңіз бе? Сол себептен бұл мәселені міндетті түрде шешу қажет. Тек қана жатақхана емес, үй мәселесінде. Жас отбасыға сәлде болса да, енді қазіргі таңда мүмкін бұл мемлекет тарапынан бір әлеуметтік көмек сиятын болатын шығар, бірақ бұл стратегиялық тұрғыда бұл ертең үлкен алға қарай ілгерілейтін қадам деп есептеймін.